Инсульт ауруының себеп-салдарын қан тамырына арнайы сұйықтық жіберу арқылы анықтау. Болашақ бағдарламасы бойынша Израильда біліктілігін арттырып қайтқан қостанайлық дәрігер Темірхан Бегіспаев қауіпті дертті емдеудің осындай тың тәсілін енгізбек. Оған бізде технологиялық толық мүмкіндік бар, дейді ол. Жас маманның медициналық озық тәжірибесімен өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев танысып қайтты. Израильде білген түйгенін Темірхан Бегіспаев ел игілігіне жаратуға асық. Ол жақта бірнеше күрделі операцияларға қатысып, кәсіби дәрігерлердің ақыл кеңесін алып қайтқан. Енді сол оқып үйренгенін өз әріптестерімен бөлісіп жүр. Олат, правая коронарная артерия с хронической диссекцией, но застентировать надо будет. Да, это идеальный вариант будет. Менің бір үйренгім келген нәрсе, онда инсульт алған науқастарға көмек көрсетудің жолдары. Соның бірі біздің ангиографиялық лабораторияда инсульт алған науқастарға ангиография әдісін қолданып, ақау болған тамырдың тауып, сол ақау болған тамырды емдеу жолын қалай шешуге болатынын қарастырдым. Ангиографияны қазақшаласақ, тамырды көру деген сөз. Яғни қан айналымының ауытқуын дәл және тез анықтап, шұғыл көмек көрсету әдісі. Тамырға дәрі сұйықтық жіберу арқылы оның бітелген кеңейген жерлерін бақылауға болады. Темірханның айтуынша, бұл көптеген адамдарды инсульттан аман алып қалудың бірден бір амалы. Екі күн бұрын ғана ауыр халде түскен Сансызбай Жүнісовтің бүгінде жағдайы тәуір. Жүрек тұсына қан айналымын реттейтін қақпақша қойылыпты. 5 минут кешіккенде өледі екенмін. Операция бас аяғы жарты сағаттың ішінде жасалды. Технология жақсы дамыған. Ең бастысы білікті дәрігерлердің арқасы. Мені ажалдан аман алып қалған, оларға мыңда бір алғыс. Жылына облыстық ауруханада жүрек қан тамырлары жүйесіне 700-ге жуық осындай операция жасалады екен. Және шетелде оның бағасы 10 мың долларға жуық болса, бізде тегін. Біз енді бас миындағы қан айналымын тежеу, ұйыған, тұйықталған тұстарын алып тастау әдістерін қолданамыз. Бұл инсульттан кейінгі кезеңде тез оңалып кетуіне ықпал етеді. Қостанай облыстық ауруханасында жүрек қан тамырлары ауруын емдеудің озық тәсілі жақын күндері жүзеге асырыла бастайды. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай.